C әнді қазір гитарада ойнап үйренеміз. Мен сендерге барай аккордтары мен оригинал аккордтарды үйрететін боламын. Так, бастайық. Ең бірінші аккорд бізде AM аккорды. Бұл 5-ші латта бары, мына жақта 2 саусақ 4 пен 5-ші струната. Екінші аккорд осы жерден G аккордына қарамыз. G аккорды дәл осылай 3-ші латқа қозғаламыз да, мынаны 3-ші струнаға қоямыз. Үшінші аккорд бұл С аккорды. Мына осы жерде тұра береміз, бары тұра береді. Мына 3 саусақты мына жерден былай қозғаймыз да, 2-ші, 3-ші, 4-ші струналарға қоямыз. Үшінші аккорд бұл. Төртінші аккорд бізде DM аккорды. Бұл осы жерден төменге қозғаламыз. И, то есть 5-ші латқа қозғаламыз, мына жерде AM ұстаймыз. 2-ші, 4-ші, 3-ші. Осындай аккорд бар. Одан кейін E деген аккорд бар. Бұл мына жерде, то есть E7 деп айтылады, E7 қазақша. Мынаны 7-ші латқа қоямыз да бар яғни, мына жақта 2-ші, 4-ші струнаны 9-ші латқа қоямыз. Одан кейінгі аккорд келесі бізде F аккорды. Одан кейінгі аккорд GM аккорды. Аккордтар өте көп, бірақ қазір ойнаған кезде оңай болады. Жаңағы айтылған аккордтардың бәрін дәптерге жазып алыңдар. Сосын қағысты үйреніп бастайық. Қағысты біз былай ойнаймыз. Төмен, төмен, жоғары, күлішкі, жоғары, төмен, жоғары. Төмен, төмен, жоғары, күлішкі, жоғары, төмен, жоғары. Міне қағысы осындай. Ал енді бастайық. Мына жерге текст шығады. Екі рет ойналамыз. И сосын бастаймыз. Жұлдызы жанған адам, жанған адам. То есть AM, потом G, қайтадан AM. Жұлдызы жанған адам, жанған адам. Потом қайтадан қиындықтарға қарсы барған адам деген кезде біз С аккордына барамыз. Тағы да жұлдызы жанған адам, жанған адам. Келесі қиындықтарға қарсы барған адам. И осы жерден DM-ға түсеміз. Жұлдызы жанған адам, ол жолы болған адам. Ол дегенде AM-ға қарамыз. И сосын мына жерге қылдырған мына қыл, қылдырғандарға құлдар. Мына жерде біз F-қа барамыз. Қылдырған мына қыл, G қылдырғандарға, и AM құлдар. То есть қылдырған мына қыл, қылдырғандарға құлдар. Демізде бір ұрамыз, то есть сосын қайырмасын бастаймыз. Қайырмасында біз мұндай аккордтарды қолданамыз. AM, одан кейін E7 аккорды, сосын DM, потом AM, сосын қайтадан DM, потом AM, сосын GM, и қайтадан AM. То есть мен жаңа айтылған аккордтарды кезекпен кезек айтып шықтым мен. Так, бастайық. Жайнаған жасыл дала, E7-нің қаланың, DM қайнаған биялы айымның. Шарладым DM қанның ішіп шары айымдың. Шарышап GM жүрмін шамма айымлы. Тағаден жайнаған жасыл даланың, қаланың қайнаған биялының. Шарладым қанның ішіп шарабым. Шарышап жүрмін шамма. Сосын жалғастырамыз. Дәл солай, жаңағы қайталаймыз. Сайраған әнді саналы, тынады беттің ескі шарайның. Жаныма тұрақтасын жанымын, жәрі бір мойым. Мына жерде мен G-імді ең соңында осы жерде 2 рет ойналады. Бәрі бір мойым, айыммадым, сенді қайтадан сендағы мойыма. И дәл осылай екінші куплетін жалғастырып кетеміз. Бірінші куплет сияқты. Сосын қайырмасын дәл осылай ойнаймыз. Достар, егер де разбор ұнаса каналға тіркелуді және де лайк басуды ұмытпаймыз. Көріскенше.